Қытай билігі бір отбасы бір бала саясатынан бас тарту туралы шешім қабылдады деп хабарлайды Fox News. Барлық отбасыларға енді екі бала сүйуге рұқсат берілді. 2020 жылға таман елдегі кедейшілікті бір жола жою мен тұрғындардың қартаю көрсеткішінің өсуімен күресті үдетпек болған Қытай Компартиясы пленумда осы шешімді қабылдады. Оған қоса мемлекеттік активтердің бір бөлігін зейнетақы қорларына аудармақ. Бір отбасы бір бала компаниясы 1979 жылы енгізілді. Кейбір этникалық топтар мен бірегей аймақ тұрғындарын қоспағанда қытайлықтардың бәріне дерлік бұл ережеге мойынсынуға тура келді делінген мақалада. 2013 жылы талап жұмыс артылды. Ата-анасының біреуі жалғыз балалы отбасыдан болған жанұяларға екінші баланы тууына рұқсат берілді. Қытай билігі бұл жұмыс артуды енгізгенде туу көрсеткішін жылына 2 миллионға дейін жеткіземіз деп үміттенді. Алайда бұл орындалмады. Отбасылық саясатқа қатысты мемлекет шешімі қартаю мәселесін шешеді, әрі экономикалық дамуға әсер етеді деп күтілуде. Себебі 2013-2014 жылдардың өзінде еңбекке қабілеттілер саны 3,5 миллион адамға қысқарған. Жуырда Amazon өз брендімен киім тігуді қолға алмақ деп хабарлайды BuzzFeed басылымы. Ғаламтордағы Alpaut ритейлер өкілінің айтуынша, компания ғаламтор дүкеніндегі бос сөрелерді толтыру үшін осындай қадамға бармақ. Компанияға жаңа бизнес бағдарын Amazon Fashion-ның вице-президенті Джефф Юрчси ұсынған. Айтуынша, көптеген брендтер өз өнімдерін интернет дүкенге шығаруға келіспейді, ал бұл киім-кешек ассортиментінің аздығына себеп. Қолданушыларымыздың брендтерді қалайтынын жақсы білеміз. Табысымыздың қомақты бөлігі де осы салаға тиесілі. Алайда сауда белгілерінің бәрі бірдей бізбен серіктес болуға келісе бермейді. Бұл өз кезегінде қолданушы сұранысын қанағаттандыра алмауымызға себеп болады. Клиенттеріміз дүкенге барлық тауар түрінің болғанын қалайды, дейді вице-президент. Amazon Fashion киім шығаратын Alpaut компаниялармен келіссөздер жүргізіп, оны интернет дүкенде саудаға шығаратын бөлімше. Ғаламтор саудасымен серіктес болудан бас тартқан брендтер төмен маржа мен шығынды азайтуға бағытталған белсенді шаралардың ұнамайтындығын сылтауратады. Ал Amazon болса өзіне таңсық дүниелермен танысуын жалғастыруда. Айта кетсек, компания Fire Phone деп аталатын смартфон өндірісін қолға алып, тасы өрге домаламаған соң қоя салған еді, дейді BuzzFeed тілшісі. Республикалық партиядан АКШ президенттігіне үміткер Дональд Трамп Америка Ирактың мұнайын алып кетуі тиіс деп санайды. Бұл туралы Zero Hedge жазған. 25 қазанда CNN телеарнасының эфирінде State of the Union бағдарламасында жүргізушінің Ирак туралы сауалына жауап берген ол: «Мен басында біз егер Ирак аумағынан әскерімізді шығарып елге оралатын болсақ, мұнайды бірге ала кетуіміз керек деп айтқанмын», дейді Трамп. 2011 жылы Wall Street Journal берген сұхбатында Трамп: «Біз байлығымызды еселейміз. Олардың мұнай қоры 15 триллион долларға жетеді», деген. Осылайша Трамп Ирактағы америкалықтардың азат ету операциясы жалғасын тауып, елдің мұнай қорын АКШ өз пайдасына жаратуы тиіс деп санайды, дейді тілші. Ең қызығы сол, Саддам Хусейнді тақтан құлатқалы Ирактағы жағдай одан бетер ушыққанын Трамп мойындайды. Ирактықтардың бүгінгі жағдайы аянышты. Хусейн дәуірінде олардың басын мұндай ахуал болмаған, дейді үміткер. Бір сөзбен айтқанда, АКШ билігін қолына алуды мақсат тұтқан үміткер Ирак халқының көзін жою арқылы мұнайын толықтай емдену керек. Содан кейін ғана америкалық әскерилердің елге оралғаны дұрыс деген көзқараста. Раиф Бадауи Андрей Сахаров атындағы Еуропарламент сыйлығының лауреаты атанды деп хабарлайды Guardian. Бадауи сауд арабиялық жазушы, азаматтық белсенді. 2012 жылы ол рухани тұлғаларға тіл тигізгені үшін 10 жылға бас бостандығынан айыру және 1000 рет дүре соғу жазасына кесілген болатын. Кеңестік академик және құқық қорғаушы атындағы ойлау еркіндігі үшін деп аталатын сыйлықты Еуропарламент адамның негізгі құқықтары мен ойлау еркіндігін сақтаудағы және халықаралық заңнамаларды нығайтуда жеткен жетістіктері үшін тағайындайды, деп аяқталады мақала.